Түркістан облысына оқушы жұмбақ жағдайда көз жұмды. Қазығұрт ауылындағы мектеп лицейдің 8-ші сынып оқушысы Бейбарыс Нұралы мектеп ауласынан ес-түссіз күйде табылған. Аудандық білім бөлімі ауруханаға жетпей көз жұмған баланың ажалы өзінен болғанына сенімді, тіпті денсаулығы сыр беріп, өзі құлауы да мүмкін дегенімен полиция абайсызда кісі өлтіру бабы бойынша тергеуді бастады. Қазығұрттағы қайғылы жағдайды Бекәбиев баяндайды. Бұл сыныпта екі күннен бері маза жоқ. Сыныптастары 8 жыл бойы бірге оқыған Бейбарыс Нұралының жоқ екеніне әлі сене алмайтындай. Орны да бос тұр. Сейсенбі күні соңғы сабақ. Дене шынықтыру пәнінен шыққан Бейбарыс үйіне жете алмаған. Мен келген кезде басы мына жақта болатын, аяғы былай мойын тартып қалған болатын, жібермейтін. Мойын осылайынан тартып қалған болатын. Мұғалімдер суық жатқан баланы дереу аудандық ауруханаға жеткізгенімен 14 жасар Бейбарыс тілге келмей көз жұмады. Мектептің бірнеше жеріне қойылған камераға Бейбарыстың құлаған жері түспей қалыпты. Десе де өз тексерісін жүргізген білім бөлімі баланың соңғы сабақта бозарып отырғанын және сол күні мектеп ішінде сыныптасымен шекісіп қалғанын анықтаған. Зерделеудің барысында мына мектептегі бейнебақылауларды ішкі істер бөлімі қараған кезде ол баланың Асанов Рамазан деген оқушымен өзінің сыныптасымен арасында күлкісін болғаны анықталды. Тексеріс енді басталды десе де білім бөлімі балалардың жабылғанын жоққа шығарады. Оқуда жүріп талып қалғанын мектептен емес, көшедегі біреулерден естіген Бейбарыстың әкесі оған сыныптастары жабылғанын айтады. Бірақ мектеп басшылығы абыройын төкпес үшін жылы жауып отырғанына сенімді. Жаңағы қасым балалары жаңағы Бейбарысты теорқан көрінбей жаңа бала. Бес бала дейді. Кейін талып қалды дейді жаңағы. Талап емес, ол жолға кетіп қалған балам. Жан жерін тигенде. Жабылғандар кімдер екен? Қасым балалар да. Сіз бен малымды асырайын деген екеуіңізді. Менде мал болады, қора болады деген маған. Арман сол болды оның. Арман кетті, армансыз кетті. Ал әуелде Бейбарысты құрдасы итеріп қалып, содан құлап өлді деген полиция енді алғашқы жауабынан айнып, кінәлілер әзірге анықталған жоқ деп отыр. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 104-ші бабымен қылмыстық іс қозғалды. Абайсызда өлім келтіруді. Оқушы өлімінің нақты себебі сараптама қорытындысынан кейін ғана айтылмақшы. Ол үшін кем дегенде жартай күтуі керек. Ал мектепке кетіп мүрдесі мәйітханадан бірақ шыққан Бейбарыстың жақындары оқушылардан өзге мектеп басшылығы да жауапқа тартылсын дейді. Кінәлілер құтылып кете ме деп қауіптенген марқұмның туыстары істі прокуратура бақылауға алғанын қалайды. Бекәбиев Евгений Сергеенко, КТК, Түркістан облысынан.